Қайырлы күн достар, бүгінгі дайындайтын тортымыз манро. Ең алдымен таза ыдысқа құрғақ ингредиенттерді салып аламыз. Бұл жерде ұн, жоғарғы сорттағы пионер ұны. Одан кейін крахмал, кукурузный крахмал, сахарная пудра, қант ұнтағы және разрыхитель, авалетта. Барлығын араластырып аламыз. Таза құрғақ ыдысымызға апельсин шырынын құямыз, сұйық май және жұмыртқаның сарыуызы. Барлығын тазалап салыңыздар, өйткені әрбір грамм маңызды. Миксердің төменгі жылдамдығынан бастап миксерлейміз. Қол миксермен 20 секунд миксерлейміз. Енді құрғақ ингредиенттерімізді міндетті түрден електен өткізіп, 3-4 бөлікке бөліп саламыз. Миксерлеп бастамас бұрын бірінші осылай араластырып аламыз, өйткені ұн шашырап кетпеу үшін, және әрдайым төменгі жылдамдықпен миксерлейміз. Консистенциясы кішкене осындай сұйықтау болады. Жұмыртқаның ақуызын бөліп алатын кезде осындай таза құрғақ ыдыста болу керек, және үстіне шым-шым лимон қышқылын тастап, миксердің төменгі жылдамдығына бастаймыз. Әрбір 30-40 секунд сайын жылдамдықты көбейтеміз. Осылай аппақ болып көпіршіп бастағанда қантты жайлап 2-3 бөлікке бөліп қосамыз. Барлығын бірден қосуға болмайды. Біздің массамыз дайын болды. Ол өзінің формасын өте жақсы ұстау керек. Осылай ыдыстарыңызды төңкерсеңіздер, еш қайта жылжып кетпеу керек. Және бастапқы дайындап алған массамызға осы ақуызды қосып, жайлап жоғарыдан төмен қарай араластырамыз. Біз осы бисквитті басып алмай, яғни жұмыртқасын басып алмай, ақырындап силикон күрекшемен араластыруымыз қажет. Міне біздің бисквитіміздің қамыры дайын болды. Осындай үлпілдек болу керек. Енді осы қамырды диаметрі 20 см болатын екі бірдей қалыпқа теңдей етіп бөліп саламыз. Міндетті түрде алдын ала қызып тұрған пеште 160 градуста 35-40 минутта пісіріп аламыз.
піскенін таяқша арқылы тексереміз. Таяқшаны осылай бисквитке салған кезде құп-құрғақ болып шығу керек. Бисквиттерді бірден қалпынан шешуге болмайды. Оны 5-10 минут ыстық күйінде тұрып, одан кейін ғана қалыптан шығарамыз. Осылай сосын төңкеріп қоямыз да толықтай суытуға қоямыз. Толық суып шыққан бисквитті ғана осылай пищевой пленкаға орап 7-8 сағатқа холодильникке қоямыз. Минимум 5 сағат тұру керек. Менде холодильникте түннен таңға дейін тұрды. Енді осы бисквиттерді қазір теңдей 2 бөлікке бөлетін боламыз. Егер де сіздерде бисквитті кесетін ара пышақ болмаса, қарапайым пышақтың көмегіне жүгінеміз. Ол үшін осылай ортасынан бөлетін жерге 1 сантиметрдей пышақты кіргізіп, айналдыра кесіп шығамыз. Енді осындай жіңішке жіпті алып, жаңағы кескен жерге 2 жағынан айналдыра кіргіземіз. Екеуінің біріккен жерінде жіпті айқастырамыз да, ақырындап 2 жаққа қарай тартамыз. Міне осылай оңай бөліп алуға болады. Таза, құрғақ ыдысымызға салқын сливки құямыз. Сливки міндетті түрде холодильникте тұрған болу керек. Қант ұнтағын қосамыз. Творожный сыр қосамыз. Барлығын миксердің төменгі жылдамдығынан бастап миксерлейміз. Миксерді әрбір 30-40 секунд сайын жылдамдығын көбейтіп отырамыз. Бізде осындай аппақ, формасын өте жақсы ұстайтын крем шығады. Бисквит жылжып кетпеу үшін алдымен подложкаға аздап крем жағамыз, одан кейін бисквитті осылай теріс қаратып қоямыз. Үстіне колечканы бекітеміз, ол бізде тортты жақсы жинауға көмектеседі. Крем бір тегіс жағылу үшін осылай кондитерлік мешокқа салып алып, айналдыра жағып шығамыз. Келесі бисквитімізді орналастырамыз. Әр бисквитті қойған кезде осылай үстінен басып қою керек. Ең соңғы бисквитті осылай кері бағытына қарай орналастырып қойып, кальцоны аламыз. Қалған кремді осылай бетіне, жан жағына жеткізіп, айналдыра жағып, тегістеп шығамыз.
Подложкамыздың жан жағын жақсылап сүртіп алып, кемі 3 сағатқа холодильникке қоямыз. Құрметті достар, бұл Монро тортының сырты қолға жабыспайтын креммен қапталған. Бірінші ереже бұл сіздің подложкаңыздың қатты, қалың болуы. Қалған ережелерін қолға жабыспайтын крем бөлімінен көріңіз. Және үйреніп алыңыз. Енді осы торттың бетіне шоколадты ганаш құямыз. Бұл жерде 50 грамм шоколад пен 50 грамм сливкиді микроволновкада ертіп аламыз, немесе су моншасында ертіп алсаңыздар болады. Торттың бетін кез келген осындай дайын мастикалармен немесе шоколадты шариктермен сәндесеңіз болады. Тортты сәндеу өз фантазияңызға байланысты.